Тедди, пиццаға жегім келіп жатыр. Пицца ән тұр екен ғой, міне қағазы. Міне, міне пицца. Пицца. Звондайық ал. Звондадық. Алло. Алло. Пицца. Пицца. Балықпен, рыбимен. Қашан келеді? Сағат уже болды ғой. Міне келді уже. Міне сізге ақша, маған пицца. Аха, сау болыңыз. Міне Тедди, бізге пицца келді. А, мынау ма пицца? Крошка? А, пицца дәу деп еді ғой. Тәтті екен. Тедди, жейсің ба? Жемеймін, жемеймін. Онда өзім жеймін. Ух, сонда да қарным аш. О, онда мен өзім пицца жасайын ба? Иә, иә, өзім жасайын пиццаны. Иә, сол идеям жақсы. Міне мына жаққа нан алу керек, мука, тағы да балық қайда? Балық. Ал продуктылардың бәрін шығардық. Пицца жасауға кірісейік. Ұн, май, араластырайық бәрін. Ой, Тедди, кешір. Елеске ұқсап кеттің ғой кішкене. Ал ези қамыр жаяйық. Ойбу, жабысып қалды. Енді пиццаны қалай істейміз? Ой, немене болып қалды? Не, пицца жасайық. Мынау грибы, колбаса, тағы да ушка. Міне, пиццаны пешке салдық. Пицца жейміз енді. Ням ням ням. Тәттісін ай. Не деген тәтті. Ох, рахатын ай. Ах, ұйқым келіп кетті ғой кішкене. Ал тағы да жегім келіп кетті ғой. Жейін. Тағы да біреуін. Тәттісін ай, не деген тәтті. Пицца. Ал, о, онда мен де пицца жасайын да. Иә, иә, пицца бин. Менің атым енді бин, бин ғой. Ал Тедди деген менің Теддиім. Міне, бастырмасын шығарып жатырмыз. Аха, рахмет. Мынау сізге біреу, сізге біреу, кеттім ал. Почтаға салып кетейік. Яқта бір ағай келе тұр ғой пиццаны. Берейік оған да. Мініңіз, рахмет. О, пицца. Мен кеттім. Мінекей, продуктылар да келдік. Шаршап кеттім ғой кішкене. Міне, бір адам звондап жатыр. Алло, иә, иә, сізге балықпен, грибимен, колбасамен, аха. Пиццаңыз дайын болады. Аха, аха. Дайын сіздің пиццаңыз, жазып қойдым. Спискаға жазайын. Аха, аха. Иә, сізге түсіндім. Қазір қамыр илеп жатырмын, кішкене күте тұрыңыз. Печканы өшіріп жіберейін. Ох, үлгермей кеттім. Енді не істесем болады? Үлгермей кеттім. Мінекей, бірінші пицца. Аха, сізге ақша. Сізге пицца, маған ақша. Ура! Маған бірінші ақша берді. Дың-дың. Мінекей сізге. Аха. Тедди. Аха, аха. Жасайын, жасайын, аха, аха. Эх, тағы да үлгермей қалатын сияқтымын ғой. Ай, үлгермей жатырмын. Звондап жатыр. Ах, не істесем болады? О, ойлап таптым. Осы аппарат жасайын. Болды. Осылай жасайын. Инк. Осыны осылай. Қосайық ал. Бұрайық, бұрайық. Яқа, аха, қамыр түсті. Яқа мұжат. О, томат. Ху-ху, сыр, колбаса, грибы. Печкада өткізді. Бір-ақ секундта дайын болды ғой мынауың деген. Мынауың деген бір-ақ секундта дайын болды ғой. Даже бір секундқа жетпейді ғой. Бірінші пицца аппараттан шыққан күшті болды ғой. Ми-ми-ми-ми-ми-ми-ми. Пи-пи-ми-ми-ми-ми-ми. Ау, а, неғып келмей жатыр адамдар? Міне ақшалар. Біз қазір мынаны ваннаға салып шомылмасақ болды. Алло, аха, сізге қазір пиццаңыз дайын болады. Жасап жатырмыз. Ап, міне пиццалар. Ох, рахат қой, қазір мен байып кетпесем болды. Бәрі дұрыс. Ох, о, звондады. Теддині астайды тұр. Мен қазір келем, күте тұр. Неғып бізге адамдар келмей жатыр, звондамай жатыр. Мынау не деген? Мынау не? Пицца бин? Пицца бин? Маған звондау керек, шақыру керек сосын. Тың-тың-тың. Қазір біз байып кетпесек болды. Ох, рахатын-ай, не деген рахат. Бай болсаң рахат деген ғой. Звондап жатыр, алайық.